Сәлем, достар! Сіздермен Дәулет Бисұлтанов. Бүгін сіздерге Инстаграм арқылы ақша табу тәсілін көрсетемін, ешқандай ақша салымсыз және телефон арқылы. Сіз де осылай ақша табу үшін осы видеоны міндетті түрде толық көріп, осы видеоға лайк басып, каналға подписка жасауды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Instagram 777.ru сайтына кіреміз. Осы сайттың ссылкасын видеоның астында қалдырамын. Мына жерде «Регистрация» дегенді таңдаймыз. «Регистрация» дегенге басамыз. Одан кейін мына жерге өздеріңіздің имейлдарыңызды, логиндарыңызды, парольдарыңызды жазасыздар. Одан кейін «Регистрация» басамыз. Ал мен өзімнің личный кабинетіме кіремін. Регистрация жасап болғаннан кейін мына жерде бізде «Заработать» деген бар, соған басамыз. Одан кейін мына жерде бізде категория бар: подписки, лайки, YouTube және Twitter. Мысалы, «Лайки» дегенге басайық. Енді, достар, қараңыздар, мына жерде сіздерге Инстаграмда отырып, жай ғана лайк басқан үшін сіздерге ақша төленеді. Өзім айтып кеткендей, ешқандай ақша салымсыз, жай ғана осындай лайк басып, жақсы ақша табуларыңызға болады. Заданиялар өте көп, сондықтан да осының барлығын орындауларыңыз қажет. Енді, мысалы, сіздердің көздеріңізше қазір осы заданияларды орындап шығайын. Одан кейін, достар, қараңыздар, мына жерде сіздерде «Ваш заработок» деп тұр. Осы жерде сіздердің баланстарыңыз тұрады. Мысалы, қазір 1,42 рубль деп тұр. «Выполнить» деп басайын. Мына жерде капчаны орындау керек: 504. Лайк бастым, ары қарай қайтадан көшемін. «Проверить» деп басам. «Задание выполнено» деп тұр, и менің балансым өзгерді. Енді келесі заданиені орындаймыз. Лайк басамын, «Проверить», «Задание выполнено». Достар, сіздер де осылай осы заданияларды орындап шығуларыңызға болады. Ары қарай көрсететін болсақ, мына жерде бізде «Подписки» деген бар, соған басайық. Одан кейін біз әрбір подписка жасағанға бізге ақша төленеді. Сондықтан да сіздерге өздеріңіздің отдельно тағы бір Инстаграм страница ашып алуларыңызға болады, тек қана осымен жұмыс істеу үшін. Күнде осылай жұмыс істеп тұрсаңыздар, жақсы ақша табуға болады. Енді, мысалы, қазір заданияны орындап көрсетейін. «Подписаться» бастым, одан кейін «Проверить» деп басамыз. Міне, «Задание выполнено» деп шықты. Келесі заданияны орындауға болады. Ол үшін «Обновить список» деп басамын, «Выполнить», «Подписаться», «Проверить». Міне, тағы «Задание выполнено». Өздеріңіз көріп тұрғандай, әрбір заданияға 1-2 секунд уақыттарыңыз ғана кетеді. Сондықтан да осының барлығын орындап, ақша таба бастаңыздар. Енді келесі бізде мына жерде YouTube деген бар, соған басайық. Достар, бізде YouTube'та, мысалы, жай ғана видео көргенге ақша төленеді. Мысалы, бір заданияны орындап көрсетейін. Мына жерде бізде счетчик бар, осыны күту керекпіз. Одан кейін «Проверить» басамыз. «Задание выполнено» деп шықты. Одан кейін Twitter деген бар. Егер де сіздерде Twitter аккаунт жоқ болса, 1-2 минуттың ішінде жаңа аккаунт ашып, осы заданияларды орындауға болады. Әрбір көп задание орындаған сайын ақшаңыз да көп болады. Одан кейін енді бізде мына жерде «Вывод средств» деген бар, соған басайық. Енді мына жерде біз Киви кошелекқа шығара аламыз, «Банковская карта» дейді және немесе Payeer кошелекқа. Киви кошелекқа минимум 200 рубль керек. Оны сіздер 1-2 сағаттың ішінде спокойно табуларыңызға болады. Сонымен қатар «Банковская карта» дейді, бұл жерде минимум 500 рубль шығару үшін. Бұл сайт ақшаны шынымен төлейді, сондықтан да сіздер задание орындап, осылай ақша табуларыңызға болады. Сонымен қатар тағы бір ақша табу схемасы: мына жерде «Новый заказ» дегенге басамыз. Одан кейін «Выбрать категорию». Мына жерде подписчики Инстаграм, лайки, просмотры деген бар. Сіздер басқа адамдарға подписчик жинап бергенге, лайк жинап бергенге ақша табуларыңызға болады. Осы жайлы осы видеоның үстінде «Подсказки» деп тұр, сол жерде ақша табатын схема видеосы көрсетіліп тұрады. Енді мына жерде біз «Лайки», «Просмотры» деп тұр. Одан кейін мына жерде «Вид накрутки», мысалы, таңдай аламыз. «Просмотры видео 0,3 рубльден» деп көрсетілген. Мына жерге жаңағы Инстаграмдағы, мысалы, видеоның, посттың ссылкасын қалдырамыз да, количествосын жазамыз. Одан кейін «Заказать» деп басамыз. Осылай, достар, өте керемет оңай ақша табу схемасы. Сондықтан да сіздер де осыны көргеннен кейін қолданып, ақша табуларыңызды бастауға болады екен. Сіздермен болған Дәулет Бисұлтанов. Менің YouTube каналымда одан да басқа ақша табу схемалары бар, солардың барлығын сіздер көрулеріңізге болады. Одан кейін каналға подписка жасауды ұмытпаңыздар, лайк басуды осы видеоға. Сіздерге көп рахмет, сау болыңыздар.